Халық пен президент қашанда бірге болуы тиіс. Сонда ғана жетістікке жетеміз. Бүгін еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев Алматыда өткен кемеңгерліктің 30 жылы атты халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияда осылай деді. Жиынға мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев та қатысты. Нұрсұлтан Назарбаев еңбек жолында кездескен қиындықтарға ерекше тоқталды. Рауан Мыңбаев рет-ретімен. Қазақстанның және шетелдік мемлекет қайраткерлері, қоғам белсенділері тәуелсіздік жылдарында елбасымен бірге тынымсыз еңбек етіп, ел еңсесін тіктеуге атсалысқандар. Бұл күні Алматы қаласы әкімдігінің ғимаратында сол тәуелсіздік жылдарындағы көрініс қайта жаңғырды. Өткеніміз бен бүгініміз толық таразыланды. Бұған осы әкімдік ғимараты да түрткі болды, себебі сол егемендіктің тарихында осы еңселі нысанның алар орны ерекше. Кез келген елдің бірегей тарихы болады және сол жолда көшбасшылық қасиетімен танылып, мемлекетін дамудың даңғыл жолына салатын тұлға кездеседі. Осы тарихи міндетті абыройлы атқарып, халық сеніміне ие болғандардың бірі елбасы Нұрсұлтан Назарбаев. Естен кетпес 1989 жылы тұңғыш президент конференция аясында сол сындарлы кезеңді бейнелейтін көрмені аралады. Мұнда өткен 30 жылда еңсерілген қиындықтар мен тарихи табыстар көрініс тапқан. Естен кетпес 1989 жыл уақыт өткен сайын алыстап барады. Біз тәуелсіз Қазақстанның іргесін бірге қаладық. Егемен еліміздің жаңа тарихын жазуға бірге кірістік. Мен осы жиында жастарды да көріп отырмын, жаңа да көріп келдім. Оныңа өте қуаныштымын. Нұрсұлтан Назарбаев осыдан 30 жыл бұрын 22 маусымда Қазақстан Коммунистік партиясының бірінші хатшысы болып сайланды. Бұл сол кезеңде еліміз үшін көптен күткен оқиға болды. Халық Нұрсұлтан Назарбаевқа бірауыздан қолдау білдірді. Ал тұңғыш президент елдің қалауын орындай білді. Сөз жүзінде айту оңай, алайда іске келгенде бәрі қиын болғаны белгілі. Еліміз бойынша 130 кәсіпорын тоқтап, 2 миллион адам жұмыссыз қалған кезеңде көршілес мемлекеттердің бағаны еркін айналымға жіберуі жағдайды тіпті қиындатып жіберді. Многие присутствующие здесь, думаю, хорошо помнят те времена, когда зарплату выдавали продукции предприятия, где они работали. Кроме того, регулярно возникали перебои с подачей электричества, тепла, газа. Во многих городах, во дворах, в кострах кипятили горячую воду. Второе. Риск возникновения межэтнических конфликтов тоже стоял перед нами. На территории 15 союзных республик в 89 году проживали представители 100 этносов. И мы хорошо помним, какую остроту принял национальный вопрос к концу 80-х, начало 19-х годов. В разных частях Союза вспыхнули межэтнические конфликты. Елдің ішінде де қарама-қайшылықтар көп еді. Елбасын ең қынжылтқан мәселе демографияның нашарлауы болды. Қазақстанда тұратын қазақ ұлтының өкілдері 40%-ке жетпейтін. Мектептердің басым бөлігі орыс тілінде білім берді. Өмір сүру ұзақтығы болса тым төмендеп кетті. Ұлтаралық араздық та сол жылдары өршіп тұрды. Бүгінгі ұрпақ бұл қиыншылықтарды білуі керек, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Ал Семей ядролық полигонының жабылып, Арал теңізі мәселесіне баса көңіл бөлінуі ұмытылмауы қажет. Себебі екеуінің де қазақ халқына тигізген зияны көп еді. Бірі ұрпағымызды химиялық қарудың құрбаны етсе, енді бірі атадан мирас болған кәсіптен мәңгілік қол үзуге итермеледі. Дегенмен соңғысы қайта қалпына келе бастады. Бұл іс тұңғыш президенттің Арал халқына жасаған ең басты жақсылығы. А вспомните, сколько критики было внутри страны, сколько я выслушал разных обвинений. Продает страну, продает магазины, продает и так далее, и так далее. Тогда все это стояло. Мой родной Карагандинский металлургический комбинат, Олег Николаевич Сосковец здесь присутствует, тогдашний генеральный директор этого комбината. Я сам выходец из этого завода, имел в то время долг 390 миллионов долларов. По тем временам это были уже огромные деньги, мы представить себе не могли. Он должен был шахтерам за уголь, энергетикам, за воду, за все и стоял фактически. И за какую цену можно было его продать, понятно, да? Өткеніміз бен бүгінімізді екшейтін тағы бір дерек. Тәуелсіздік алған жылы еліміздің жалпы ішкі өнімі 11 миллиард ақш доллар болса, қазіргі көрсеткіш 170 миллиардтан асып отыр. Мемлекеттің алтын валюталық қоры да 90 миллиард долларға жетті. Ал шетелден тартылған тікелей инвестиция одан үш есе көп. У нас стали производиться 500 совершенно новых продуктов, которые никогда в Казахстан не производил. В рейтинге Всемирного банка ведения бизнеса наша страна сегодня занимает 28 место, а по конкурентоспособности мы в числе 50 стран мира. Разве можно было мечтать об этом когда-то? Растет малый и средний бизнес, о котором я постоянно забочусь.
И сегодня он составляет 27%. Наша задача, чтобы больше половины экономики создавалось малых и средних бизнесов. Қазір елде кедейшілік 4%-ке төмендеді, бастапқыда 40% болатын. Мұның өзі тәуелсіз мемлекет беделін айшықтай түседі. Бірақ деді елбасы, мұндай деңгейге халықтың бірлігінсіз жету мүмкін емес болатын. Қазақстан халқының саны осы жылдардың ішінде 3,5 миллионға көбейді. Енді біз 14 миллионға жетер-жетпес болып қалған халықты 18 миллионнан астық. Ал қазақтар соның ішінде 70% құрады. 39. Жаңағы айтқан 39, енді 70. Кезінде шетелге кетуге мәжбүр болған 1 миллионнан астам қазақ отанына оралды. Бұл көш тоқтаған жоқ, әлі жүріп отыр. Еліміздегі орташа өмір сүру ұзақтығы 91 жылы 67 жаста болса, 18 жылы 73 жасқа дейін өсті. Бір адамға арналған тұрғын үйдің алаңы 1,5 есе, 14 шаршы метрден 22 шаршы метрге жетті. Қазақ тілінің мәртебесі асқақтап, басты құндылығымыз қайта қалпына келгеннен кейін рухани жаңғыру бағдарламасы да қолға алынды. Оның астары қоғамдық сананы түбегейлі өзгерту, яғни жас ұрпақты заманауи ойлау қабілетіне бейімдеу деді Нұрсұлтан Назарбаев. Оның ұлы даланың жеті қыры атты мақаласында да сол жастардың өткен тарихына қайта көз салып, бабалар жүрген соқпақты жаңғыртуға баса көңіл бөлінді. Ұлы дала жерінің ерте заманнан сауда жолы болғаны белгілі. Сол арқылы халқымыз батыс пен шығысты, солтүстік пен оңтүстікті жалғады. Кейін сол дәстүр үзіліп қалды. Нұрсұлтан Назарбаев Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы арқылы осы тарихи әділеттілікті қайта орнатты. Ал елорда барша қазақстандықтың бойтұмарына айналды. Впервые в своей многовековой истории Казахстан, казахи выбирали место своей столицы и построили эту столицу, прекрасную столицу. О чем вообще могли ли мы мечтать 30 лет назад? В мыслях этого невозможно было представить себе. И все говорили, что в такие трудные времена, как решать. Это был не праздный вопрос. Это надо было дать молодому государству и народу показать возможности Казахстана, что мы можем это сделать. Елбасы бастап, халық қоштап жеткен жетістіктердің тағы бірі әлемде 9-ші орын алатын ұлы дала шекарасының шегенделуі. Көршілес жатқан мемлекеттермен осы мәселе шешімін тапты. Елбасы Азиядағы ынтымақтастық және өзара іс-қимыл, Шанхай ынтымақтастық ұйымында бірлестіктердің құрылуына ықпал етіп, кейін оларды экономикалық интеграцияға айналдыра білді. Евразиялық экономикалық одақ та солардың жалғасы. Алда еліміз бағындыруы тиіс бұдан да биік белестер бар. Бұл техникалық жаңғыру, жасанды зияткерлікті күнделікті өмірде қолдану, жаңа энергия көздерін іздеу күш соңында қалмау деді елбасы. Қазақ халқы бірліктің арқасында жауларын жеңіп, елі мен жерін сақтап қалғаны бәрімізге мәлім. Қазақты бағындырып, бодан ету үшін хандығын тартып алып, жүз-жүзге ру-руға бөліп, айлакерлікпен пайдаланып, жерімізді жаулап алған. Қазір де біздің еліміздің табыстарын көре алмайтын, байлығымызға қызығатындар аз емес, сыртта да төңірегімізде де. Оны ешқашан ұмытпауымыз қажет. Ондайлар ішімізге іріткі салу үшін қолжаулық болатындарды, жетекке еретіндерді іздейді. Өкініш қорай, ондайлар табады. Бұл баяғы бөліп алда билей бер дейтін жымысқы саясат. Бізге төнетін ең үлкен қауіп осы. Төңкерістің соңы қан төгіс екенін тарихтың өзі дәлелдеп берді. Тұңғыш президенттің айтпағы осы. Бұған расымен де мысалдар көп. Жер жаһанның әр қиыры аумалы төкпелі кезеңді бастан кешіріп жатыр. Қазіргі заманның қарқыны мүлдем өзгеше. Бәсекеге толы заманда өмір сүріп келеміз. Сондықтан дәл осы тарихи межеде елбасымыз айқындап берген бағдарға адал болып, Қазақстанның өркендеуі үшін еңбек ету басты мақсат деп түсіну қажет. Бүгін осы маңызды жиында елбасымен бірге жылдар бойы қызмет еткен үзеңгілестері, әріптестері отыр. Елбасының еңбек жолы, ел дамуының жылнамасы, дүниежүзі қауымдастығы, кеңес одағының күйреген қалдықтарынан жаңа мемлекеттің қалыптасу жолына куә болды. Сол кезде алып державалардың арасындағы Қазақстанның жарқын келешегіне күмәнмен қарағандар көп болды. Дегенмен, елбасының теңдессіз еңбегінің арқасында мұндай теріс болжамдар орындалған жоқ.
Елбасы бастамасымен жеткен жетістіктерге шетелдік мемлекет қайраткерлері де тоқталды. Первый президент Республики Казахстан Нұрсұлтан Назарбаев. Нұрсұлтан Назарбаев 30 жылдық қызметінде нағыз көшбасшы екенін дәлелдеді. Жақында өткен президент сайлауы оның сарабдал саясаткерлігін айғақтады. Билік тізгіні бейбіт жолмен ауысты. Яғни Нұрсұлтан Назарбаев өз халқын табысқа жетелей білді. Оның саясаткерлігіне халықаралық қауымдастықта да жоғары баға берілді. Грамотное сочетание советского жизненного опыта. Нұрсұлтан Назарбаевтың кеңес кезінен қалған тәжірибесі мен өзекті мәселелерді шешу кезіндегі тапқырлығын ерекше дередім. Владимир Путин айтқандай, ол үнемі жарқын болашаққа ұмтылып тұрады және үнемі жанына жас мамандарды ертіп жүреді. Мұның өзі көшбасшылық қабілет. Некоторые из них такие, как Джордж Вашингтон. Джордж Вашингтон, Кемаль Ататүрік секілді қайраткерлер елінің болашағына өзінің өмірін арнады. Оңтүстік Африкада Нельсон Мандела, Израильде Давид Бен-Гурион халқын жетістікке жетеледі. Нұрсұлтан Назарбаевты олармен көп нәрсе байланыстырады. Ол осы елдің негізін қалаушы. Қарапайым отбасынан шыққан азамат еді, қазір тұтас ұлттың көшбасшысына айналып отыр. Конференцияға қатысушылар бұл пікірмен толықтай қосылады, әрі тұңғыш президенттің тарихи рөліне жан жақты баға береді. Дегенмен түпкілікті ой мен қорытынды түйін біреу. Ол осы ел бағындырған белестердің елбасы есімімен тікелей байланысылығы. Алайда Нұрсұлтан Назарбаев бұл жолда халықтың қолдауы маңызды рөл атқарғанын атап өтті. Демек, халық пен билік арасында орнаған берік байланыс өз нәтижесін берді. Рауан Мыңбаев, Жандос Бидабаров, Дулат Ентебеков, Хасен Омарқұлов, Алмас Омарғалиев президент телерадио кешенінің көмегімен Алматыдан.